Жалғастырамыз. Қарағанды облысының Балқаш қаласында самокатпен кетіп бара жатқан баланы көлік басып кетті. Желтоқсан көшесінде болған жантүршігерлік жағдай әлеуметтік желіге тарап кеткен. Бұл көлікті тізгіндеген 63 жастағы жүргізушінің жаяу жүргіншілер жолағымен самокатпен өтіп бара жатқан баланы қағып өткен сәті. Машинаға соғылған жеткінші көліктің астында қалып қояды. Сорақысы жүргізуші апат болған жерден ізін суытқан. Ал көлік астында қалған 8 жастағы оқушының бас миы шайқалып, жарақат алған. Ота жасалған баланың қазір жағдайы қалыпты деп отыр дәрігерлер. Ал полиция баланы қағып кеткен жүргізушіні бейнебақылау камерасы арқылы тауып оған қатысты іс қозғады.